Магазинді сатып, ақшаның бәрін осыған жұмсадың ба сен? Иә, кетірдім осыған. Тарт қолыңды табақтан. Мынау. Суретке түсіріп алайық та. Ата. Инстаграмға салып жүремін ғой. Мен де түсіріп алыңыз. Пошел вон. Не порть фон. Сізде Инстаграм бар ма, ата? Сенде ше? Жоқ. Колхозник. Киеді ғой, қарашы, қазіргі трендте киінеді. Мынау да қалыспайды. Екеуі прямо қазір бүкіл көрерменді өздеріне қаратайын деп тұр, не де болса.